Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? 250 куб олар мотоциклдері келіп жатыр. Адресіміз Ақтау Әлем базары, 128 контейнер. Бұл мотоциклдердің ерекшеліктерін айта кетейін. Моторына 1 жыл немесе 10 мың километр кепілдігі бар. Және қосымша мапон колонкасымен, тоже оригинал мапондар, сотка зарядчик барлық ішінде, кілт қашағы бар. Бұл мотоциклдер басқа мотоциклдерге қарағанда алдыңғы уйлкісі өте қалың размерде. Яғни майысып, сынып қалу или майы шығып кету деген кемшіліктер жоқ деп айтуға болады. Және екінші ерекшелігі артқы аяғындағы шестерналар 6 болтпен қатайтылған. Көбінікі 4 болтпен қатайтылады. Бұл 6 болтпен, арты мықты тұрады. Және себі 520 сеп. Алам деушілер болса хабарласыңыздар. Телефон нөмірі 8 776 710 55 66.